Байқоңырдағы төтенше жағдайға байланысты бүгін үкіметте шұғыл жиын өтті. Премьер-министр Серік Ахметовтың алдында еліміздің төтенше жағдай, ішкі істер министрлері мен ұлттық ғарыш агенттігінің төрағасы есеп берді. Қазір мамандарды алаңдатып отырған басты мәселе Байқоңырдағы экологиялық ахуал. Өйткені зымыран құлаған сәтте жарылыс болып азот пен гептил ауаға тараған. Еліміздің төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко апат аймағында экологтардың жұмыс істеп жатқанын мәлімдеді. Ал ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымовтың айтуына қарасақ, зымыран құлаған аймақ ресейлік күштердің бақылауында. Олар қазір төңірекке жан баласын жібермей қоршауға алған. Ал Қазалы ауданының ішкі істер бөлімі мен Байқоңырдың тәртіп сақшылары азаматтардың қауіпсіздігін сақтап тұр. Қазақстан ұлттық ғарыш агенттігінің төрағасы Талғат Мұсабаев тұрғындар гептилдің залалын тартпас үшін апат аймағында ғарыш экология мамандарының жаппай жұмылдырылғанын айтады. Қазір осы оқиғаға байланысты Серік Ахметов үкіметтік комиссия құруды тапсырды. Ал оған қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қапбаров басшылық етеді. Комиссия қоршаған ортаға қандай зиян жасайтынын соны дәлелдеу керек. Сол комиссияны мен басқарам. Сол комиссияда басқа үкіметтің мүшелері де болады. Бүгінгі сағат 2-де біздің облыстық департаменттің бастықтары сол Байқоңырда болады. Және біздің лабораториямызда болады. Сол лаборатория, сол қандай зиян бола ма, болмай ма, соны дәлелдеу керек. Айта кетейік, Протон-М зымыран тасығышы жерге құлаған аймаққа гептил тараған болатын. Гептил бұл бірінші сыныпты қауіптік дәрежесіне ие ракеталық жанар жағармай. Ең қауіпті химиялық қосылыстардың қатарына кіреді. Ол бауыр, тері жүйке жүйесін, жүрек тамыр мен қан айналып жүйесін зақымдайды.